Эфирде Азиядағы адвентистер радиосы. Сәлем, достар! Денсаулық өмір бұлағы және біздің бірінші байлығымыз демекші Денсаулық сағаты рубрикасына қош келдіңіздер. Біздің рубрикада біз әр түрлі факторларменен, мәліметтерменен, кенестерменен бөлісіп, шын жүректен сіздердің дендеріңіз сау болғанын қалаймыз. Сол үшін біздің рубрикаға қош келдіңіздер. Дайындалып тұрыңыздар, өткені келесі минуттарда қызықты фактілерге ие боласыздар. Енді достар, ең бірінші байлығымызды қолымызға алып, алға кеттік. Денсаулық туралы хабар. Денсаулықтың ашылуы. Күн сайын сөз үшін күшті кеңестер. Соңғы жаңалықтар. Қызықты факторлар. Біздің рубрикада. Денсаулықты дұрыс қалыпта сақтайтындай, әрине әрдайым өзіміз керемет сезінетіндей, көңіл-күйіміз жақсы болатындай, көптеген тақырыптар, мәліметтер көтеріп, әңгімелеп, оқып, әрине түсінуге, әрине оны бәрін қолдануға тырысамыз. Біздің денсаулық сағат бағдарламамызда. Ассаламу алейкум, армысыздар, құрметті достар, тыңдаушыларымыз. Біздің бағдарламамызға қош келдіңіздер. Қытай зерттеулер тақырыбын сіздермен бірге әрі қарай жалғастырудамыз. Басқа ұқсас зерттеулердегідей, талшық ағзаға тағамды қоспалар түрінде емес, тамақ түрінде түскенің тағы бір рет атап өту өте маңызды. Сондықтан құрамында талшық бар тамақтан калориякталды қатерлі ісік ауруының қаупін едәуір төмендетуге көмектеседі деп айта алмаймыз. Біз әлі де талшықтың әсері туралы нақты қорытынды жасай алмаймыз. Бұл тағамға бөлек талшық қосу қажетті нәтиже бермеуі мүмкін дегенді білдіреді. Алайда талшыққа бай табиғи тағамдары жеу пайдалы екенін анық. Мұндай тағамға көкөністер, бірақ тамыр дақылдары емес, жемістер мен дәнді дақылдары кіреді. Калориякталды қатерлі ісік ауруының алдын алу құрамында талшықтары бар тағамға байланысты екенін біз нақты біле алмаймыз. Өйткені адамдар бұл тағамды көп жеген сайын, олар жануарлардан алынатын өнімдерді аз тұтынады. Басқаша айтқанда, жемістер, көкөністер мен дәнді дақылдар бізді қорғайды ма, әлде етті бұзады ма? Немесе екеуі де дұрыс па? Бұл сұрақтарға жауап оңтүстік Африка Республикасында жүргізілген зерттеуді табуға көмектеседі. Оңтүстік Африканың ақ халықтарында тоқ ішектің қатерлі ісігін қара адамдарға қарағанда 17 есе жиі кездеседі. Және алдымен бұл әлде қайда көп тұтынумен байланысты деп санайды. Тазартылмаған жүгері түріндегі соңғы диеталық талшықтар. Бірақ соңғы жылдары оңтүстік Африканың қара терісі тұрғындары талшықтың тазартылған жүгері өнімдерінің көбірек жейді. Қазір олардың рационында ақ отандастарына қарағанда талшық аз. Сонымен қатар, оңтүстік Африканың қара тұрғындары арасында тоқ ішек қатерлі ісігінің пайда болу жиілігі төмен деңгейде қалды. Бұл калориякталды қатерлі ісікке қарсы профилактикалық әсерді қай бөлігі тек тағамға байланысты екендігі туралы ойлануға мәжбүр етеді. Кейінірек зерттеу оңтүстік африкалықтардың арасында ішек қатерлі ісігінің жиі туралы қара отандастармен күніне 77-ден және 25, майлармен күніне 115 және 71, және холестеринмен күніне 408 және 211 миллиграмм. Салыстырғанда олардың тағамындағы жануарлардың ақауыздарының көп болуына байланысты болу мүмкін екенін көрсетті. Ғалымдар оңтүстік африкандық ақ тұрғындары арасында ішек қатерлі ісігінің жоғары деңгейі жануарлардың ақауыздары мен майларының санына байланысты болу мүмкін деп болжайды. Олардың тамақтануында диеталық талшықтың жеткіліксіз алдын алу әсерімен емес. Ақ және қара африкалықтардың жануарлардың ақауыздарын майлар мен холестеринді тұтынуы қалай болғанда да табиғи жоғары диеталық талшықпен және жануарлардың аз мөлшерімен тамақтану калориякталды қатерлі ісік ауруының алдын алады. Неғұрлым нақты бөлшектер болмаса да, біз денсаулық сақтау саласындағы маңызды ұсыныстарды жасай аламыз. Деректер тұтас өсімдік өнімдерімен тамақтану,
колоректалды қатерлесі ғауруын едәуір төмендететінің айқын көрсетеді. Бұл әсерді қандай талшық түрлері тудыратының, оның әсер етуі механизмі қандай екенің және тіпті мұндай әсер талшыққа байланысты екенің білудің қажеті жоқ. Басқа факторлар жақында колоректалды қатерлі ісік ауруының пайда болуына ықпал ететін қауіп факторлары. Яғни, көкөністер мен жемістерге бай, жануарлардың тамағы мен тазартылған көмірсуларға бай, инсулинге төзімдік синдромын тудыру мүмкін. Осыған сүйене отырып, ғылымдар бұл туралы болжам жасады. Синдром тоқ ішек қатерлі ісігінің себебі болуы мүмкін. Инсулинге төзімділік 6-шы тарауларда қан диабетінің белгілерінің бірі ретінде сипатталған. Инсулинге төзімділікті бақылау үшін не жақсы? Ал тоқ ішек қатерлі ісігінің алдын алу үшін. Атап айтқанда, бұл өсімдік өнімдерімен тамақтану. Мұндай тамақтану көмір суларға өте бай. Олар жақында кеннен сынға ұшырады. Көмір суларға қатысты белгісіздік әлі де сақталып, келе жатқандықтан көмір сулардың екі түрі бар екенін еске салай. Тазартылған және күрделі. Тазартылған көмір сулар бұл өсімдіктердің алынған дәрумдері, минералдар, ақауыздар мен өсімдік талшықтарының көп бөлігінің қамтитын жоғарғы қабаттардың механикалық түрде алып тастау арқылы алынған крахмалдар мен қант. Бұл тағам қарапайым қант жоғары. Өте аз қоректік құндылыққа ие. Мүмкіндігінше тазартылған қаннан жасалған макарон, тәтті жарма, ақ нан, кәмпиттер мен қант мөлшері жоғары алкогольсіз сусындар сияқты тағамнан аулақ болу керек. Шикі жемістер мен көкөністер сияқты күрделі көмірсулар бар тұтас тағамдарды. Сондай-ақ жылтырылтылмаған қоңыр күріш пен сұлы майы сияқты дәнді дақылдарды жеу өте пайдалы. Тазартылмаған көмірсулар әсіресе жемістер мен көкөністерден алынған денсаулыққа өте пайдалы әсер етеді. Сондай-ақ тоқ ішек қатерлі ісігінің алдын алу үшін өріс кальций зені екенін естіген боларсыз. Бұл әрине сиыр сүті ішек қатерлі ісігінің алдын алады деген тұжырымға келеді. Кальцийге бай тамақтану тоқ ішек қатерлі ісігінің екі жолмен алдын алады деген болжам жасалды. Біріншіден ол сыни жасаушылардың өсуін төтежейді тоқ ішекте және екіншіден ішектегі өт қышқылдарын байланыстырады. Осындай зерттеу анықтамалары, достар, бағдарламамыз осы уақытпен аяқталып отыр. Келесі бағдарламада жалғасын күтіп, сол бағдарламаға дейін сау болыңыздар дейміз. Денсаулық туралы хабар. Денсаулықтың ашылуы. Күн сайын сөз үшін күшті кеңестер, соңғы жаңалықтар, қызықты факторлар. Біздің рубрикада. Әуелі байлық денсаулық, екінші байлық он саулық, үшінші байлық ақ жаулық. Ал енді осындай радио парақшадан кейін не дейміз? Барлықтарыңызға денсаулықтарыңыз зор болсын деп тілейміз. Денсаулықтың өзгеруі кішкентай нәрселерден басталады. Осы мен біз берген кеңестер мен мәліметтер шын жүректен сіздер үшін қандай да бір болсын жәрдем берді деп үміттенеміз. Тыңдаушыларымызбен келесі радио парақшасына дейін қош тасамыз. Эфирде Азиядағы адвентистер радиосы. Сәлем, достар! Барлықтарыңызға «Шын жүректен сөйлесек» рубрикасына қош келіңіздер деп айтпақшымыз. «Шын жүректен сөйлесек» бағдарламасы әр түрлі қызықты тақырыптарға арналған. Шындығында «Шын жүректен сөйлесек» деген сөздің мағынасы екі достың, екі адамның ортасындағы шын жүректен сөйлесуі, бір-біріне сенуі, ашықтық пен шындықты білдіреді. Сол үшін біздің бағдарламалар әр түрлі қызықты тақырыптарға арналған. Дайындалыңыз жаңа қызықты мәліметтерге ие болуға. Ондай болса, кеттік!
салқын сөздер, сырласу, қарым-қатынас жайлы кеңестер мен қызықты тақырыптар. Шын жүректен сөйлесейік рубрикасында. Армысыздар, құрметті достар, құрметті радио тыңдаушыларымыз, сіздермен бірге шын жүректен сөйлесейік бағдарламасы. Қош келдіңіздер біздің бағдарламаға. Сіздер назарларыңызға 25 керемет неке оқиғаларын жалғастыра кетеміз. Ойыл жайлыда айтқан кеткен едік, ойлардың қалай айтқанда, Нева Небраскадан серіні басқарды. Саясат тұрғысынан бұл өте қауіпті қадам болды. Бірақ Уилл саяси ойлардан емес соғысқа барды. Тек ол 38 жаста болса және соғыс жүріп жатса, онда бұл адам нысанда құю керек деп ойлады. Соғыс аяқталғаннан кейін Уилл Демократикалық партиядан президентіне үміткер болу үшін қайта оралды. 1900 жылы болды. Ол тағы да Уильям Маккейнден жеңіліп қалды. Мэридің саяси әсері уақыт өте келе айрылықтай болды. Ол жиі газет үшін алдыңғы қатарлы мақалалар жазды. Сайлау алдындағы науқан кезінде ол журналистермен әзіл сықақ сезіммен және сабырлық сезіммен басқара отырып, бұқарлық аппарат құралдарымен байланысты жауап берді. 1905 жылы әкесі Мэри қайтыс болғаннан кейін бір жыл өткен соң олар Уиллмен жер шарын айналып саяхатқа аттанды. Ол саяхатта газет корпорациясы толығымен төледі. Олар Жапон студентін қалай асырап алғаны туралы естігендіктен Жапонияда өте жылы қарсы алды. Олар елде болғанша оларға тағы да 32 жас өспірмен хат келді. Дегенмен Жапонияда олар бірнеше рет ыңғайсыз жағдайларда болды. Бір күні орыс үстімен адмиралдың женістің атынасы. Банкетті Уилл су бар бокал болынды жарандай сөз сөйлейдің оның атынасын айтты. Жапон қорлады, бірақ мұндай жағдайларда еш қашан жоғымаған Уилл, адмирал Того, сіз суда ұлы женіске қол жеткіздіңіз, мен сіздің араңызды суды ішемін деп. Көптеген оқиғаларда мысал арасында әйелі әрдайым күйеулерін қолдайды. Рас қой. Қолдамаса әрине қиын да болады. Сондықтан қарым-қатынастарыңыз әрдайым сіздердің керемет түсініспеншілікпен болуы. Қандай түсініспеншілікпен? Мысалы, күйеуде әйелін қолдайтын жерде қолдап, оның мінезін біліп, онымен сөйлесіп, не ұнайтын, не ұнамайтын. Жай ғана қарапайым формальный дейді ғой айтқанда. Сонда жай ғана қарым-қатынас болмау керек әйелмен күйеуінде. Кезінде сіздер мысалы үйленбей тұрып жүріп жүрген кездеріңізде қол ұстасып, серуендеп, бір-біріңізді керемет тыңдап, көмектесуге тырысып бір-біріңізге. Сондай нәзік болып жатқан қарым-қатынастарыңыз. Ал үйленгеннен кейін оның бәрі бір жерге жоғала бастайды. Сіздер азында мен кеттім деп жұмысқа кетесіз, жұмыстан келесіздер. Өзіңіз асыңызды ішесіз, кішігірім күн қалай өткенін кішігірім сөйлесіп, бір-біріңізбен көп бөліспейсіздер. Сондықтан бір-біріңізбен жиі бөлісіңіздер. Мүмкін әйеліңіз сізге бір кеңес берер. Күйеуіңіз болмаса сізге бір кеңес берер. Сондықтан әрдайым мысалы бір-біріңізге көмектесуге тырысыңыздар. Бір-біріңізге мысалы жұмыста қандай енді орысшасында корпоративтер болған кезде соған бірге баруға тырысыңыздар, бөлек емес. Сыртқа шыққанда да қол ұстасып, серуендеп күндеріңізді қалай, не жайлы армандайсыздар? Мысалы, бір сұрақ. Кеу, сіз әйеліңіздің көзінің түсі қандай екенін білесіз ба? Ал сүйікті әйеліңіздің қандай түсі екенін білесіз ба? Ал әйелі, сіз күйеуіңіздің қандай түсті сүйетінін жайлы білесіз ба? Сондықтан сол сияқты бір-бірлеріңізбен дұрыс сөйлесіп, дұрыс түсініп, қарым-қатынастарыңызды керемет нығайтуға жарандай көтермелеуге тырысыңыздар. Соның бәрін көре отырып, әрине үйде де жиі құшақтап сағынғаныңызды білдіріп, бір-біріңізге қалжыңдап, тиісіп, керек болса қытығылап енді, ұнайтын болса, ұнамайтын болса енді ақырын ғана қытығылап. Балалар да көру керек қарым-қатынастарыңызды. Жанұяда әрдайым толық керемет махаббат болу керек. Иса да, Құдай да біздерге әрдайым махаббат тілейді. Мысалы, бір мысал бар, үш бұрыш. Үш бұрыштың әр бөлігі тең, дұрыс қой. Мысалы, бір бұрышта әрине Құдай, бір бұрышта әйелі, бір бұрышта күйеуі. Сонда бәрі бір-бірінен қалайды, бір қалыпта. Егер де күйеуі Құдайдан кішігірім алыстаса, әрине сонда қандай бір жағы да созылады ғой.
алыстай бастайды. Өткені бұрыштың бір жағы, қисық бір жағы түзу болмайды ғой. Әрине, барлық көлемі бір қалыпты, мысалы, әр бөлігі, әр іргесі 5 сантиметрден болса, мысалы, сіз 1 сантиметрге құдайдан алыста болсаңыз, әрине, айлыңыз енді алыстайсыз 1 сантиметрге. Әйеліңіз де, сіз құдайдан 1 сантиметрге алыстасаңыз, күйеуіңіз енді құдайдан да алыстайсыз. Сондықтан әрдайым құдаймен қарым-қатынастарды жалғастырып отырып, әрдайым бір қалыпта сақтап отырып, бір қалыпта дегенде қайта оны өсіруге тырысуға. Сонда өзіңіздің әйеліңізбен қарым-қатынастарыңызды, болмаса күйеуіңізбен қарым-қатынастарыңызды керемет жағдайда қалыпта сақтап тұруға болады. Жиі келіп оқыңыздар. Әрине, жиі махаббат тілінде махаббат жайлы қарым-қатынасты түсіндіретіндей кітаптарды оқыңыздар. Қазір уақытта ер кісілер де, үлкен кісілер де бір-біріне аса қарым-қатынастарын керемет жағдайға үлкейтуге жаңағындай қалыпқа келтіруге тырыспайды. Неліктен? Ол жер ойланбайды да. Ал ойланса да не үшін керек? Бәрі жақсы дейді. Мүмкін жақсы, бірақ одан да керемет болуға сіз қаламайсыз ба? Әрине, әйеліңіз сізді мүмкін қалар, бірақ сізді қалай енді өкпелетіп қоймау үшін, сіздің көңіліңізді түсіріп қоймау үшін мүмкін осы барлығын айтпайды. Мүмкін күйеуі әйеліңізді өкпелетіп қоймау үшін көп нәрсені айтпайды. Жүрміз ба, жүрміз ғой деп. Бір-біріңізге сырласыңыздар. Ойында не бар? Егер бірдеңе айтатын болса, мысалы сізге ұнамауға мүмкін. Дереу қатал болып оған сөз қайтаруға тырыспаңыздар. Оны түсініп, не үшін ондай ойы бар, неге ондай ниеті бар дегенде. Жарайды, сағынмайтын болса, бір амал тауып, бірге ұйымдастыруға тырысайық деп. Жексенбі сайын мысалы серуенге шығайық балашағымызбен. Анда-санда мысалы тауға шығайық деп, таза ауа демалайық деп. Бірге бір ұйымдастыратын ойындар ойнайық деп. Сол сияқты кеңестер, құрметті достар. Бір-біріңізді көтермелеп, бір-біріңізді көтермесеңіздер кім көтереді? Жәрене бұның бәріңде әрдайын құдайтты, Иса Мәсіхті ұмытпауға тырысыңыздар. Қарым-қатынастарыңызды бәрін қалыпқа сақтау үшін, әрине керемет жақсы ойларды ойға келетіндей, оның бәрін құдайдан сиініп сұрауымыз керек. Осы анықтамамен құрметті достар, бүгінгі бағдарламамыз аяғына келіп жетті. Сіздерді келесі бағдарламада күтіп, келесі жолға дейін сау болыңыздар дейміз. Алтын сөздер. Сырласу. Қарым-қатынас жайлы кеңестер мен қызықты тақырыптар. Шын жүректен сөйлесейік рубрикасында. Құрметті достар, барлық ең соңғы кеңестер аяқталған соң біздің программамыз соңына келіп қалды. Осы біздің мәліметтер, осы рубрикада айтылған әрбір сөздер сіздерге өзінің қандай да бір пайдасын алып келді деп шын жүректен сенеміз. Және бұдан да көптеген рубрикаларымыз бар. Басқа рубрикаларымызда біздің зерттеулерімізде сіздер үшін тағы да қызықты мәліметтер дайын. Біздің шын жүректен сөйлесейік парақшамызда көптеген әдістер, ең соңғы кеңестер адамның нравственность жақтан, моральдық жақтан тазалап, байыта тұрған соңғы кеңестердің барлығын жаңарады. Сондықтан алдыңғы күндерде бізбен бірге болыңыздар. Өйткені барлық қызықтар алдыда. Бізбенен бірге болғандарыңызға үлкен рахмет. Келесі кездескенімізше сау сәлемет болыңыздар. Жан дүниеңді байытқан, жүрегіңді жаңғыртқан, өмірдің мағынасын ойландырған рухани жаңғыру рубрикасы. Ассаламу алейкум, біздің тыңдаушыларымыз. Келі кітаптың шындығын ашып берген қысқа бағдарламасына қош келдіңіздер. Барлығынан жоғары жаратушы біздің қараңғылықта жалғыз қалдырып қойған емес. Өйткені ол келешекте не болу керек екенін келі кітаптың парақтарында ашып береді. Немесе, келіңіздер, бізге қосылыңыздар. Жаратушы бізге нен ашып бергенін зерттейміз. Шайтан киелі жазбаны жақсы біледі. Және ондағы жазуды өзінше талқылап бізді ақиқаттан тайдырып жібергісі келді. Біз киелі кітапты Құдайға тәуелді екенімізді ұмытпай, оған мойынсұна отырып оқуымыз керек. Жауымыздың алыста емес,
қасымызда тұрғанын естен бір сәт шығаруға болмайды. 33-ші тарау. Мәңгілік өмірге ие болудың құпиясы. Адамзат тарихының ең басында шайтан зұлымдық әрекеттерін қулықтан бастады. Көкте бастаған шайқасын жерде жалғастыруды ойлады. Адам ата мен Хауа ана Құдайдың оларға әдейлеп дайындаған керемет жерінде жаратқанның заны бойынша өмір сүріп жатты. Жұбайлар өздерінің ғажайып әлемінде өте бақытты болды. Оларды сырттай бақылап жүрген албасты Құдай занымен өмір сүру мүмкін емес деген тұжырымының теріс шыққанын көріп іші удай ашыды. Ол жұбайларды күнәға батырып, Құдай мен адамдардың арасын арастырып, жердің билігін өз қолына алып, сонда Құдайдың патшалығына қарсы келетін, өз патшалығын орнатпақ болып, нық шешім қабылдады. Сол бетінше ол жұбайларға келсе тойтарыс алатыны әрине белгілі. Өйткені олар бұл қауіпті жау жайлы алдын ала хабарлас болған. Сондықтан Ибіліс қулыққа кірісті. Сырт бейнесі өте әдемі көрінетін жәндік жылынды дәлдал ретінде пайдаланады. Хауа ананы өзге тартты. Құдай сендерге бақытыға ешбір ағаштың жемісін жемеңдер деп шынымен айтты ма? Егер Хауа ана жыланмен сөйлеспесе, ештеңе де болмайтын еді. Бірақ әйел осы арада қателесіп, албастының құрған торына түсті. Қазірдің өзінде көпшілік жандар дәл осылай алданды. Алланың бұйрығын орындағаның орнына, оның занына күмәнданып, албастының қаруы болып тұруға адамның теориясын тезірек қабылдайды. Әйел жыланға: «Бақтағы барлық ағаштарды жемісін біз жей алмаймыз. Бірақ жұмақтың ортасында тұрған ағаштың жемісін жеуге бізге тыйым салынған. Алла, мына ағаштың жемісін жемеңдер, оған жанаспаңдар, әйтпесе өлесіңдер» деді. «Жоқ, өлмейсіңдер, бірақ ол ағаштың жемісін батқан күні өздерін ашылып, құдайларға ұқсап, жақсылық пен жамандық атаулының барлығын танитын боласыңдар» деп жариялады шайтан. Сонан соң Хауа ана жыланның сөзіне сеніп, сол ағаштың жемісін өзі жеді. Адамға да жегізді. Адамдар: «Құдай біздің бастандығымызды шектеп тұр екен. Егер біз оның сөзін аттап өтсек, үлкен жетістіктерге жетіп, данышпан болып шыға келетініміз анық шығар» деп ойлады. Осылайша олар қателесіп күнәға батты. Албастының айтқанындай, адам болмыстың ең жоғары сатысына көтеріле алма? Жоқ. Құдайдың үкімінің мағынасы мүлдем басқаша болатын. Адам бұл ағаштың жемісін татқан күні өлесіңдер деген сөздің мағынасын сонда ғана ұқты. Шайтанның көздерін ашылды деген ғана рас болып шықты. Олардың шынымен де көздері ашылды және адамдар өздерінің қандай сораққа күйде тұрғандарын көрді. Бақтың ішінде өмір ағашы болатын. Егер адам күнә жасамағанда, сол ағаштың жемісін жеп, мәңгі өмір сүре беретін еді. Енді ол мұндай мүмкіндіктен айырылды. Топырақтан жаралатындар, топыраққа қайтадан айналасындар деген сөз өмір толығымен тоқталды деген мағынаны білдіреді. Күнә жасағандықтан адам мәңгіліктен айырылды. Яғни, Құдайға бағынған жағдайда ғана оған уәде етілген мәңгілік күнә жасалғаннан кейін өз мәнін жойды. Адам өзінде жоқ нәрсені ұрпақтарына бере алама, қолындағысына ғана бере алады. Осылайша бір адам арқылы күнә, ал күнәмен қоса өлім біздің мән әлемге енді де тұқым қуалап барлық адамзат баласына тарады. Бірақ Құдайдың адам баласына деген мейірімі мол ғой. Мәсіх ізгі хабар арқылы өлімнің кісенің бұзып, дүниеге өмір әкелді. Адам Мәсіх Иса арқылы ғана мәңгілік өмірге ие бола алады. Құдайдың рухани ұлына сенушілер мәңгілік өмірді иемденеді. Ал оны тыңдамағандар шын өмірді көрмей, мәңгілікке көз жұмады. Бұл батаны жақсы істерден, ұрлық
абырой және мәңгілік іздеген кез келген жан ала алады. Адамға өмір беруге уәде еткен ібіліс өтірікші болып шықты. Шын мәнінде сендер өлмейсіңдер деген жылан әйелге адамның жаны өлмейді деген жалған ілімді уағыздады. Бұл хабар қазіргі кезде барлық мәсіхшілер шіркеулерінде уағыз алып келеді. Және оны көпшілік жандар қол соғып қарсы алады. Күнә жасаған жан өледі деген Алланың үкімі. Күнә жасаған жан өлмейді, мәңгілік өмір сүреді деп бұрмаланды. Құдайдың сөзіне сенбей, албастының сөзіне иланатын көкірегі соқыр жандар қаншалықты көп десеңізші. Адам ата күнә жасағаннан кейін ешкім оған жақындай алмас үшін жалаңдап тұрған найза ұстаған періште өмір ағашын күзететін болды. Адамның жанұясының біреуі де бұл шекараны бұза алмады. Күнәнің мәңгілік қалып қойына жол берілмеді. Сондықтан да жандары мәңгі өмір сүретін күнәқарлар жоқ. Бұдан кейін албастының періштелері адамның жаны еш қашанда өлмейді деген тұжырымға оларды сендіріп болған жоқ. Олардан соң мәңгілік дозақ бар деген ілімді шығарды. Әбілес күнәқардың жаны дозаққа түсіп, ол мәңгілік қиналады. Ал Құдай мұны көріп рахаттанады деп. Алланы адамдарға жауыз қылып көрсеткісі келеді. Сөйтіп, өзінің бойындағы сапасын, әдеттегі мейірімі күшті мәңгілік махаббат иесі Құдайға жапсырып, оны қарамайлады. Алғашқы көтерілісші біздің әлемізге күнә әкелгенше. Құдай жаратқан бұл дүниені тап-таза, пәк және сұлу болған. Адамның алдап күнәға итермелейтінің оның жауы әбіліс. Ол ешкімді де аямайды, бәрін қырып салуға дайын тұр. Егер бұл іске Алла арасында адам атаны бірде бір ұрпағы құтқарылым деп үміттене алмасайды, ал басты әуел баста. Мына осы уақыт тез өтіп кетеді екен. Біздің бүгінгі рубрикалардың аяғына да келіп жеттік. Ақпаратымызды, парақшамызды қазір ғана бастаған сияқты едік. Соңында да келіп қалдық. Уақыт деген тегі білінбей өтіп кетеді екен. Бүгінгі 24 сағаттың алтындай жарты сағатын бізге бөліп арнаған үшін рахмет. Егер де өткен сфераларда пайдалы кеңес алған болсаңыз, біз өзіміздің мақсатқа жеткеніміз. Кеңестерді қолданам десеңіз, өзгерістерді кішкентай қадамдардан бастап, іске асыра беріңіздер де, жасағандарыңыз үлкен-үлкен жетістіктерге жете берсін. Шын жүректен әрбір берілген кеңестер, сөздер сіздерге пайдасын әкеледі деп сенеміз. Сіздермен бірге кездесулерімізді сөзсіз түрде асыға күтеміз. Сәтті күн тілеп, сіздермен ұзаққа қоштаспай, келесі кездескенімізше тек қана сау-саламатты болыңыздар дейміз. Достар, біздің базарма бойынша сұрақтарыңыз болса, әрине сіздерге керекті анықтама керек болса, біздің WhatsApp номерімізге хабарлассаңыздар болады. +1 301 760 60 70. Я, достар, сіздер қателеспедіңіздер. Бұл біздің номерлерге ұқсас болмаса да, бұл WhatsApp номер арнайы. Хабарласыңыздар, сұрақтарыңызды қойып тұрыңыздар, анықтаманы алып тұрыңыздар. +1 301 760 60 70 WhatsApp номері.